сұлулық салондары кітап дүкендерінен көп. Оларға баратын нәзік жандыларымыз да аз емес. Дегенмен сіздер алғашқы сұлулық салондарының Афина мен Спартада пайда болып, ер азаматтарға арналған білесіздер ме? Ол жерде ер азаматтарымыз шаш сақалдарын алып қана қоймай, тіпті аяқ киімдерін де тіктіретін болған. Нәзік жандыларға арналған алғашқы косметикалық кабинет кейінірек 9-шы ғасырдың ортасында Испания мұсылмандарының орталығы Кордовада пайда болған. Әрбір әйел сұлулық ғылымын үйренетін мектеп ашу туралы идея ең бірінші араб ақыны Зирияптың ойына келген деседі. Таңғаларлығы із қалдырмайтын иісі мен әйел адамдардың ең бірінші сәнді шаш үлгісінде сол өнерпаздар өмірге әкелген. Ал сән әлеміндегі нағыз төңкеріс 19-шы ғасырдың ортасында өмірге келді. 1888 жылы Канада эмигранты Марта Матильда Харпер америкалық Рочестер қаласының орталығында құны 360 долларға The Harper's Method деп аталатын алғашқы сұлулық салонын ашады. Шашты жуу үшін артқа шалқаюға ыңғайлы шаштараз креслосын өмірге алғаш әкелген де Марта Харпер. Ол өз салонда клиенттерге қызмет көрсету кодексін енгізіп, шаш күтімі әдістер мен персоналдың өз-өзін ұстау ережесін толық қанды жазып шыққан. Шаш қиятындарға қатты дауыс көтеріп, артық әңгіме айтуға да тыйым салынған. Нәтижесінде 30 жылдан кейін әлемде The Harper's Method-тің 500-ге жуық филиалдары жұмыс істеді. Марта Харпер негізін қалаған сұлулық салондары бүгінгі сән империясының алғашқы нүктелері. Жыл өткен сайын ұсынатын қызметтер көбейіп, әдемілік орталықтары нәзік жандылар асығатын орынға айналды. Интернет сайттарда ақтара жүріп, қаламызда 90-ға жуық сұлулық салоны бар екенін аңғардық. Олар тырнақ күтімінен бастап, тері тазалауға дейін сан алуан қызмет ұсынады. Бірақ айнаның ар жағындағы өмір қандай? Олар әдемілік тудырып қана қоймай, бизнес көзі бола ала ма? Осы сұрақтардың жауабын білу үшін бүгін Шайн сұлулық салонына келген едік. Қаламыздың орталығындағы Шайн сұлулық салоны 2 жылға жуық тараздың нәзік жандылары үшін қызмет етіп келеді. Салонның иесі жас кәсіпкер Фарангиз Исманова сән әлеміне кездейсоқ келген жоқ. Әкесі де ұзақ жылдар бойы осы салада жұмыс істеген. Тіпті сіңлісі мен ағасы да сұлулық индустриясының өкілдері. Туыстарының отбасының ортақ кәсібін бала кезден көріп өскен Фарангиз де сән әлеміне бір табан жақын жүреді. Болашақтың бұйыртуы бойынша өз мамандығы бойынша Аспара колледжінде білім алады. Для меня как идеал. Әкем мен үшін идеал болды. Әрдайым оған ұқсауға тырысамын. Сол кісінің арқасында қазір мен осы салада жұмыс істеймін. Шайын сұлулық салоны қаламызда 2016 жылдың сәуірінде тұрғындарға есігін айқара ашты. Бірақ барлығы аяқ астынан болды дейді кәсібесі. Әу баста тіпті басқа қалаға көшуді жоспарлаған да екен. Подруги также мастера, так же как и я, не мегазатын. Менің достарым да шаштарашы еді. Бәрі бір ауыздан басқа қалаға көшудің не қажеті бар? Бізді тастап барасың. Осында қалсаңшы деп кетпеуге көндіруге тырысты. Тіпті сұлулық салонын ашу туралы идея айтқанда құрбыларым. Былайша айтқанда, салон ашу туралы жоспар бірақ күнде пайда болды. Үйге келіп, ата-анам айтқанда, олар алғашында сенер-сенбестерін білмеді. 23-тегі баласың ғой дейді олар маған. Мен әлде қашан 23-ке толып қойғанмын деймін оларға. Кәсіп бастау қашанда оңай болған емес, қиындығы қатар жүреді. Арнайы орын таңдау, шеберлерді іздестіру, құрал жабдық сатып алу, бәрі-бәрі жіті қадағалауды талап ететін жұмыстар. Так как я рассчитывала на только на свои силы. Мен тек өз күшіме ғана сенгендіктен өзім қаражат жинауға тура келді. Алғашында басқа қалаға көшем деп жоспарлап жүргендіктен сақталған қаражатым болған еді. Өзге қалаға көшіп барғанда да жүріп тұрып жұмыс тапқанға дейін өмір сүруге жететін ақша болу керек қой. Бірақ оның өзі жетпегендіктен қомақты ақшаны қарызға алуға тура келді. Бастысы кредит алған жоқпын. Но кредит не брала. Қаржы табудан бөлек, ұйымдастыру жұмыстары да қиынға соқты. Жеке жүйені қатты сынға алған шаруа ыңғайлы ғимарат табу. Қала орталығында болады деп жоспарланғанымен барлық кеңселер бос болмаған. Арнайы ғимарат табылғаннан кейін келушілерге лайықты қызмет көрсетіп, көңілінен шығатын мамандар қажет болды. Әрбір маманды жұмысқа қабылдағанда оның шеберлігімен қатар қандай маман екендігіне назар аударамын, дейді Фарангиз. Очень много мастеров, очень много, которые работают в индустрии, там, скажем. Қазір сән әлемінде жұмыс істейтін мамандар өте көп. Олардың 3-5 жылға жуық тәжірибелері де бар. Шыны керек, ешкімнің жеке басына өткім келмейді. Бірақ олар адам, маман ретінде мені қызықтыра алмады. Мендегі жұмыс істейтін қыздар арнайы курстарды бітіре сала жұмысқа келген. Әрине, бұл үлкен тәуекел, қауіпті де еді. Талғампаз тұтынушылардың көңілінен шықпай қалуы мүмкін. Бірақ олар тұлға ретінде өздерін қызықтыра алғандықтан мен оларға сенемін.
очень интересные люди, на общение интересные, сами по себе очень креативные люди. Франгиздің айтуынша, сұлулық салонындағы қыздар әрбір 3-4 ай сайын тренингтер мен семинарларға қатысып, жаңа идеяның жетегінде жүреді. Тиісінше қазір сән орталығында 16 адам жұмыс істейді. Нақтырақ айтқанда, шаш күтіміне 4 адам, тырнақ күтіміне 4 адам, макияжға тағы да 4 адам жауап береді. Сондай-ақ кірпік жапсырумен айналысатын 2 маман және 1 косметолог бар. Жұмыс кестесінде қаладағы өзге салондардағыдай айырмашылық жоқ. Таңертең 10:00-ден кешкі 8-ге дейін созылады. Еңбек ақысы да өзге салондардағыдай пайыздық жүйеге негізделген. Яғни әрбір тапсырыстан түскен ақшаның 60% маманға, ал 40% сұлулық салонына тиесілі болады. Келушілердің де жасы әртүрлі. Жас та, орта жастағы да нәзік жандылар табалдырықтан аттай береді. Бірақ жұмыс барлығымен бірдей жүреді. Тіпті кейде егде жастағы әйел адамдар да жастардан кеңес алып, заманауи сәннің трендтерін меңгергісі келеді. Заманауи сән дегенде алдымен ойға оралатыны, қазір қандай стиль трендте? Фиолетовых, розовых теней. Қазір көпшілігі ашық жасыл, күлгін түстерден қашады. Барынша қарапайым, барынша табиғи көрінетін түстерді таңдайды. Шаш стиліне келгенде де соны айтуға болады. Айқайлап тұратын шаш үлгілерінен алыстап, максималды табиғи көрінетін үлгілерге назар салатын болды. Шашты жылтырату да азайып бара жатыр. Себебі қыздар осы нұсқада өздерін барынша ыңғайлы сезінеді. Парадокс болып көрінгенмен, қазіргі сән әлемі қарапайымдылыққа жақындап келеді. Әрбір нәзік жанды визажистер мен стилистердің табиғи сұлулығын сақтап қалғанын қалайды. Тіпті келетін қалыңдықтар да жеңіл макияжға таңдау береді, дейді мамандар. Адамдар винтажды, ерекше, жарқын әдемілікке мән бергенмен қарапайымдылықты таңдайды. Ал тәжірибе жасап, стандарттан тыс сұлулық тудыру үшін шеберлер арнайы модельдерді шақырады. Тіс шашқа келгенде де осы тренд. Жеңіл биралау, жеңіл шаш үлгілері максималды қарапайым. Әрі қаланың, қоғамның да менталитеті әсер етеді. Қазіргі жастар арасында Корейдің стилі трендте екендігі даусыз. Шашты түрлі түске бояп, ашық бірден көзге түсетін макияж жасауға тырысады. Кью-поп деген стиль бұл. Бірақ таразды қарулар арасында кең тарала қойған жоқ, дейді Фарангиз. Но в нашем городе очень мало. Мне кажется, наш город это вообще не дошел. Мегаполис? Біздің қаламызда өте аз. Әлі бұған жете қойған жоқ. Алматыда, Астанада бұл стилді өте жақсы көреді. Алматыдағы жастар әсіресе ашық түсті жиі таңдайды. Бірақ мұны түсінетіндер де, түсінбейтіндер де болады. Біздің таразда ғана емес, жалпы елімізде қалыптасқан стереотип бар. Қалыптан тыс стильдегі адамдарға ұрлана қарап, тәрбиесі басқа деген ойда болады. Ал Тараз тіпті шағын қала, бұл жерде тәжірибе жасауға қорқады. Біз өз тарапымыздан әрдайым жаңа нәрсені ұсынамыз. Бірақ қарапайым үлгіні жиі таңдайды. Қандай да бір ерекшелікті ұсынсақ, бірден адамдар не айтады, үйдегілер қалай қарайды деген сұрақ қояды. Осындай жағдайға байланысты ерекше нәрсе жасай қоюға қиынға түседі. Қалай дегенмен, тұтынушының қалауы әрдайым дұрыс деген қағиданы естен шығармау керек. Бастысы оларға сапалы қызмет көрсету. Хейрстилист Карина Нюрнберг осы салада жүргеніне 2 жылға жуық уақыт болды. Шаш үлгісіне қатысты біліктілігін арттыру үшін Астанаға жиі барып тұрамын, дейді ол. Сондай-ақ салонмен серіктесетін фирмаларда шаш бояуға қатысты түрлі семинарлар өткізіп тұрады. На данный момент девочки обычно просят. Қазір көп қыздар қарапайым жеңіл жиналған шаш үлгілерін қалайды. Қызықты әрі қарапайым көріну керек. Сондай-ақ әрине барлығы жақсы көретін бира шаштар. Мені любимые локоны, как всегда. Баратын іс-шараға байланысты да шаш үлгілері әртүрлі болады. Әдетте үйлену тойына немесе басқа да салтанатты шараларға көлемді нұсқаны таңдаса, күндізгі серуенге классикалық түйу немесе буу тәрізді үлгіні қалайды. Қазір салон Эстель және Велла компанияларымен серіктеседі. Шаш бояуға керекті кәсіби бояуларды, шаш күтіміне керек маскаларды дәл осы фирмалардан алады. Мамандар шаш үлгісі дұрыс тұруы үшін күтімге аса мән беру керектігін айтады. Термоөңдеуді, яғни кептіру мен үтіктеуді жиі пайдаланбаған. Нужно подбирать уход по типу волос. Шашты күту үшін оның типіне қарау керек, яғни құрғақ шаштарға да, майлы шаштарға да өз құралдары болады. Сондықтан мамамен кеңесіп алып барып қана бояуға және басқа заттарды таңдау керек. Мысалы, құрғақ шаштарды ұдайы ылғалдандыру керек. Біз өзіміз сынақтан өткізгенде ғана клиенттеріміз үшін ұсынамыз. Ал баға шаш үлгісінің күрделілігіне, шаш ұзындығына байланысты. Оны жасау 40 минуттан 1,5 сағатқа дейін созылуы мүмкін. Бояуды арнайы фирмаларға немесе интернет дүкендерге тапсырыс береді. Айталық стилистер шаш бояуларын көбірек алдырады. Шамамен айына 300 мың теңге жұмсалады. Ақмарал Дәуренбекова арнайы курстардан өтіп, осы салонда 1 жылдан аса визажист болып жұмыс. Оның айтуынша, қазір макияждың алуан түрі бар: нюд, эстет, смоки айс,
шығыс стилі, күмзігі немесе кешкілік және үйлену тойындағы қалыңдық макияжы. Олардың жасалу техникасы да әртүрлі болады. Эстрададағы адамдарды біз кешкі олар выступление дейміз, қойсо выступленияларына вечерний макияж жасаймыз. Бет келбетіне қарай, түсіне қарай, көздеріне қарай, өздеріне сай жарасымды макияж жасаймыз. Қарапайым келіншектерге нежный жаңа нәзік макияж жасаймыз. Эстет деген дневной макияж. Бет әрлеу уақыты да 40 минуттан 1 сағатқа дейін созылады. Оған сай косметикада болуы керек. Әрбір брендтің жаңа өнімі шыққан сайын алып, сынақтан өткізуге тырысамыз, дейді Ақмарал. Сапалы көз бояуын 20 мың теңгеге, бет бояу кремдерін 10 мың теңгеге, ал далаптар 5 мың теңгеге алынады. Бастысы косметика сапалы болуы керек. Әрине, әрбір қыз күні бойы қорап-қорап опа-далап көтеріп жүре алмайды. Ендеше олардың сөмкесінде жүруі керек деген міндетті косметика қандай? Күнделікті сумкасында жүретін ол тональный крем, қас бойытын помадка дейді, тен дейді, или кім қалай бойыды, қаламен бойыды сол, помада, туш ең керектісі деп ойлайм. Біздің өзінің табиғи сұлулығы болады, содан асырмай, асып кетпей, қатты боянбай, қазір қатты бояну трендте емес, кішкене ғана нәзіктігін көрсетіп, нежный макияж жасап, образын келтірсе болады. Қазір қаламызда 90-ға жуық сән салондары бар екен. Демек, бәсекелестікте жоғары. Бірақ ол, қорқатын нәрсе емес дейді салон иесі. Конкуренция нас всегда держит в тонусе. Бәсекелестік бізді әрдайым трендте болуға, әрдайым тонуста болуға үйретеді. Біз бір орында отырмаймыз. Жаңаны үйренеміз. Енді бізде барлығы бір-біріне асып түсуге тырысады ғой. Оның әсері көп. Сондықтан бәсекелестіктен қорықпау керек. Она должна быть всегда, мне кажется. Әрбір сұлулық салонының басты қаруы – мамандары. Егер сізге қызмет көрсететін маман жақсы болса, сіз салонға да келесі жолы ораласыз. Қазір адамдар сұлулық орталықтарына емес, олар белгілі бір шеберлерге ғана барады. Өзін құрметтейтін әрбір салонның инстаграмда парақшасы бар. Сол жерден сіз көңіліңіз қалаған шеберге жазыла аласыз. Инстаграм – это, наверное, все сейчас для мастеров, тем более это бесплатно. Қазір біз үшін әлеуметтік желінің, оның ішінде инстаграмның рөлі зор. Ол клиентпен байланыс орны. Мамандар үшін тегін жарнама, пиар. Соңғы жаңалықтарды да сол жерге жариялап отырамыз. Мамандардың өздері де үйренуден қашпайды. Жақында ғана шайының шеберлері сән әлемінің кәсіпқой маманы Гоар Аветисянның Алматыда өткен тренингтеріне қатысып келді. Сондай-ақ отандық визажист Санди Бексырғаның сабақтарына ұдайы түрде қатысып тұрады. Тараздың өзінде де тренингтер мен мастер-класстар жиі өтеді. Қазір шайын сұлулық салоны жаңа жоба әзірлеп жатыр. Жас визажистер мен стилистер арасында байқау жарияланбақ. Қазір жобаның соңғы штрихтары сызылып жатыр. Қарашыдан бастап әлеуметтік желілер арқылы хабарланады. Біз түсінген сұлулық салонының сыры осындай. Сөз соңында маманның сұлулыққа қатысты кеңесі. Ну, во-первых, наверное, нужно любить себя такой, какая ты есть. Біріншіден өзіңді сол қалпында жақсы көр. Екіншіден дұрыс ұйқы. Міндетті түрде 8 сағаттан кем ұйықтамау керек. Әрине жақсы косметика болу керек. Бірақ бастысы өзіңе сенімді болу. Сонда ғана өзгелер де саған сенеді, сенімді болады. Сұлулық салоны табысты кәсіп, бірақ ол жай ғана аша салатын орталық емес. Кем дегенде өзің визажист, я стилист болып кәсіпті түсіну керек. Сонда ғана көздеген жоспарыңды орындауға болады. Мен кейде тіпті өзге салондарда да болуға тырысамын, дейді Фарангиз. Байқағандарыңыздай өзгеге әдемілік сыйлау оңай жұмыс емес. Егер шеберлігіңізді барынша арттырып, клиентіңіздің көңілін тапсаңыз, табысыңыз да молая түседі. Дегенмен бастысы, сұлулық деген ұғымды дұрыс түсіне білу керек. Алдағы уақытта сіздерді өзге де табысты кәсіптермен таныстырамыз. Бізбен бірге болыңыздар.